оңтүстік Қазақстан облысының тумасымын. Осында Жаркентке тұрмысқа шыққам, жолдасым Жаркенттікі. Басымызда үш балам бар, екі ұл бір қызым бар. Қазіргі таңда енді мына МСПС-те жаңа наубайхана ашып, сол жақта жұмыс жасап жатырмыз. Таңертең 7-де шығамыз үйден, сонымен таксимен кетеміз таможняға дейін. Ары қарай автобус бар, автобуспен жетеміз. Сол таңғы сағат 7-ден кешкі 4-ке дейін жұмысымыз күнделікті. МСПС ашылғалы бері таныстарымызда енді істеп жатыр ғой, барып та саудамен айналып жатқандар көп. Бұлай жұмыс істеймін деген адамға енді жұмыс көп, табыс тауып барлығы енді жағдайларын жасап жатыр ғой. Ұн Қазақстанның ұны, өзіміздің өте сапасы жоғары, бірінші сорт. Аппаратымыз бар оны илейтін, нанды илеп, сосын жаңағы растойкада тұрады бір жарты сағат, бір сағат, сосын пісіреміз дайын болған соң. МСПС енді жеке кәсіпкерлерге үлкен мүмкіншіліктер ашып берді. Наубайхана ашып, міне нанымызды сатып, күнделікті табысымызды тауып жатырмыз. Бір жылдан асты бұл жаңа наубайханамыз ашылғанына, күніне сол 100-ден аса нан пісіреміз. Көбінесе нанымызды Қытай азаматтары алады. Жаңағы онымызды, олар нанымызды бағалайды біздің. Клиенттер келіп жатыр міне. Қытай азаматтары. МСПС енді мына кәсіпкерлерге үлкен мүмкіншіліктер беріп отыр. Халықтың саны көп, көп келеді мында. Енді осында келіп, еңбек жасап, адал немізбен күнде табысымызды тауып отырмыз. Ауылдың жастарын айтатын болсақ, қазіргі таңда көбісі сол МСПС-те жұмыс жасап жатыр. Бұрын енді ауылда ондай көп жұмыс жоқ, табыс көзі ондай жоқ. Қазіргі таңда сол бар көпшілігі жастар сол МСПС-те жұмыс жасайды. Жаман емес, табыстары жақсы. Қазіргі енді бұрынғы ауылда жүргенге қарағанда жақсы. Мен ойлаймын, Қазақстан мен Қытайдың арасында қарым-қатынас өте жақсы. Соның бір дәлелі мына МСПС ашылғалы көп жеке кәсіпкерлер болсын, жеке адамдар болсын, барлығына көп мүмкіншіліктер бар. Жұмыс орындары көп, жұмыстарын жасап жатыр көпшілігі, табыс көзінің барлығы сонда қазіргі кезде.